Армысыздар, қадірлі көрермен, эфирде әдеттегідей мәртебелі тіл бағдарламасы студиямыздың бүгінгі мейманы тіл жанашыры Айғанат қоғамдық қорының Батыс Қазақстан облысы бойынша басшысы Гүлнар Әлжанова. Енді кім-кімнің де қай жұмысы да мемлекеттік тілімізбен етене байланысты. Сіздің де қазіргі атқарып жатқан Айғанаттағы жұмыстарыңыз, шаруаларыңыз, әсіресе еліміздің болашағы балалармен болатын жұмыстарыңыз тілмен тікелей байланысты. Осы орайда біз көптен айтып келеміз, өзіңіз сияқты адамдар, тіл жанашырлары осы арада жауап қатып тіліміздің мәселелерін қозғап келеміз. Тіл мәселесін жүйелеудегі басты қару көрсеткіш дейміз бе, тетік қандай деп ойлайсыз? Осыдан бастасақ. Тіл мәселесінде бір жаңалық ашудың, аса бір ұрандатудың қажет жоқ деп ойлаймын. Ол үшін күнделікті өзінен өзі сұранып тұрған мәселелерді біртіндеп шешіп отыру ғана осы жұмысты алға қарай жетелейді деп ойлаймын. Яғни жаңағы сұрағыңызға орай мен нақты мынандай жауап берер едім. Біріншіден, тілге қажетті ортаны, тілдік ортаны қалыптастыру керек. Екіншіден, қажеттілік нағыз шынайы сұраныс туғызу керек. Сонда тілдің мәселесі түбегейлі шешілетін болады деп ойлаймын. Ал енді жалпы менің пікірімше, бүгінгі жаңағы біздің тіліміздің өзінің нағыз қажетті биігіне шыға алмай тұрған себебі сырттан келіп жатқан толассыз ақпараттардың артуынан деп ойлаймын. Қаншама ақпарат күн сайын қабылданып жатады. Осы ақпараттарды сүзгіден өткізіп жатқан ешкім жоқ, өзінің әркім қалауынша пайдаланып қадесіне жаратып отыр. Міне осы толассыз ақпараттардың тасқыны қазір біздің тіліміздің екінші орынға қарай ысырылып, өзінің қоғамдағы нағыз қажетті деңгейіне шыға алмай отырған себебі осы деп ойлаймын. Толассыз ақпараттар, басқа тілдегі ақпараттар. Басқа тілдегі ақпараттар, қазір мен оған тағы да тоқталатын боламын тереңірек. Біз бұл орайда осы ақпараттар ағынын өзіміздің қажетімізше ұлттық құндылықтарға сәйкес қазақи бағытқа бұрып пайдалануымыз керек. Әркім қажетінше жарату керек. Ол ақпараттар келе берер, бірақ оны біз бұл ақпараттар келді екен деп сол күйінде шикі күйінде қабылдаудың түкте қажет жоқ. Әсіресе жасөспірім өскіндерге. Бұл жаңағы бір жағынан пайдалы да болар, екінші жағынан бұл керемет пайдалы нәрсе деп айта алмаймын. Өйткені оны белгілі бір екшеп сүзгіден өткізіп отырып пайдаланса ғана, біздің ұлттық құндылығымызға бейімдеп пайдаланса ғана, бұл ақпараттардың берері көп. Жалғыз ауыз бір сөз тіркесі, бір затқа байланысты сөз, жаңа затқа байланысты еніп кетеді де, сол қабылданбай жатады. Бірақ соны айтып сіңдіреді күштеп. Бірақ ол томпақ болып көрініп тұрады, біртүрлі тәуелсіздіктің келбетіне, қазақылы ұғымыңа қайшылау келіп тұрады. Бірақ сонда да сол өмір сүріп кетеді. Осыңыз янында бар. Әрине, бұл жерде әркім жаңағы келіп жатқан ақпаратты өзінің ой елегінен өткізу керек қой. Бұл қажет пе маған? Біздің жаңағы лексикалық қорымызға осы қажет пе, жоқ па? Мен оны қалай пайдалансам екен деп, жаңағы оның баламасын ойлап, мағынасын ойлап, содан кейін барып пайдалану керек. Осы ақпарат дегенде жалпы тыңдап отыр, жалпылама айтып отырмыз ғой. Бір нақты мысал келтірсек. Қазір мен айтайын деп отырмын. Мысалдың қазір барлығында келтіре, мен әңгімеміздің басын жаңағы сұрақ қойдыңыз ғой, ең басты қарулы тетік неде деп, бұл дәстүрде деп айтар едім. Біз өзіміздің дәстүрімізді ұмытпасақ, оның ұрпақтар сабақтасы арқылы бір-біріне жетелеп байланыстырып отырмасақ, онда біздің ұлтымыз да, тіліміз де жойылады. Мысалға біз өзге елдердің тәжірибесіне қарап, содан үлгі алып сабақ алуымыз керек қой. Мысалға қарапайым тіпті көршілес түрік елін алайықшы, кішкентай тіпті мына бесікте жатқан сәби кезінен бастап түрік әндермен тәрбиелейді ғой. Тіпті бір-бірімен дидарласудың өзін тек қана өз төл тілдерінде жаңағы жүзеге асыруды міндеттейді. Сондықтан олар өздерінің дәстүрінен, ділінен, тілінен ажыраған жоқ. Ал бізді тілімізден біртіндеп ажыратып отқан осы дәстүрдің жаңағы озығы бар, тозығы бар дейді ғой. Біздің дәстүрімізді біз өзіміз тоздыра бастадық. Өзгелерге еліктейміз деп, жалтақтаймыз деп. Сондықтан бұл жерде ең басты бізге керегі жаңағы сіздің қосалық сұрақтарыңызды да қамти кетейін.
біз жаңа толассыз ақпараттар келіп жатыр, бұл негізінен екі тілде, орыс тілінде және ағылшын тілінде. Осы ақпараттарды біздер сұрыптамаймыз. Біздер қалай алдық, солай қабылдап, солай пайдаланамыз. Біз Ресей империясының шекпенінен шыққанымызды ұмытатын, сол сананы тіпті кейінге сыратын қазір кезеңге келдік қой, сол уақыт жетті ғой. Бір кезде Ресейдің шекпенінде болдық. Сол шекпеннен шыққанымызға қанша уақыт болды? Бірақ біз соны әлі де жаңа тамсанып, даңғазалықпен еске алып отырамыз. Тіпті бір жаңа толықтай 10 адам демейін. Бір кабинетте қаншама адам толып отырып, бір өзге ұлттың өкілі кіріп келсе, біз шартты түрде сол жаңағы кіріп келген адам тіліне көшіп жүре береміз ғой. Бұны біз қалай деп, мен былай деп айтар едім. Осы салада ұзақ жыл қызмет атқан адам ретінде бұл даңғазалық, бұл жағымпаздық деп айтар едім. Намыстың жоқтығы айналып келгенде. Мысалға, бір ғана осы жерде Мұқағалидың бір жаңағы сөзі есіме еріксіз түсіп отыр. Әдептімін, ұяңмын, именемін, сыраға бал сыйыңа сый беремін, аңқау қазақ екен деп ағайындар, намысым алайда тиме менің деп, сол кезде айтқан жоқ па? Бізде намыстың жоқтығы. Осының кесірінен біздер мына басқа ұлттарға жалтақтаймыз. Әлі де болса орыс тіліне қарай жаңағы бетіміз бұрылып тұрады. Бетбұрыс соған қарай әлі де басымырақ болып тұр. Ал былайынша қарағанда, егер заңдылық тұрғысынан қарасақ, жалпы өмірлік тәжірибеден қарасақ, орыс тілі тек қана Ресей Федерациясында ғана заңды тіл ретінде қолданылу керек. Біз оны әлі өзіміздің тілмен қатарластырып қолданып келе жатырмыз. Ал өзінің жаңағы елінде ғана қажетті тілге айналудың орнына, ол біздің тіл елімізде де қажеттілікке айналып отырғаны ешқандай жасырын емес. Ал ағылшын тілін тек қана мысалға сарапшылар, не болмаса жаңа сол саланың білгір мамандары, шетелге шығатын адамдар ғана қолдану керек. Бізде қазір ағылшын тіліне де басымдық жаңағы бетбұрыс болып тұр. Сондықтан мен жаңа сөзімнің басында айттым ғой, біз өзге тілдерге әлде болса басымдық беретіндіктен біздің тіліміз өзінің шығатын төріне әлі шыға алмай тұр. Бұл жерде басты қару ретінде біз дәстүрді қолдануымыз керек. Себебі дәстүрінен ажырамаған халық еш уақытта да өзінің тілінің бәсін төмендетпейді. Бұны өмір көрсетіп отыр. Салтың санаң, дәстүрің дәлмен деп айтады ғой халқымыз мәтелінде. Енді сіз жаңа намыс деп айтып қалдыңыз. Намыс туралы сөз қозғамастан бұрын сіздің ілгеріде айтқан мысалыңызға мен де мына мысалы оны айтқым келеді. Кеңес үкіметі заманындағы, қазір картада да жоқ Кеңес үкіметі, сол замандағы 23 ақпан мейрамын еске алып құттықтап жатады бірін-бірін. Интернеттегі дайын құттықтама жаңа жылтыраған қағаздар жіберіп жатады. WhatsApp желісімен былайша. Осыны ойлаймын, өзім мысалы кеңес әскерінде қызмет еттім. Ол өмірінің бір парағы 2 жыл. Бірақ мен қазір тәуелсіз елдің азаматымын. Мен сонау 89 жылы отаршылдық ойдан ада болғам, жеке адам ретінде. Енді елім менен ресми түрде 91 жылы тәуелсіздік жарияланғаннан бастап мен ұлттық мүддеге ауыстымда, мен Ресейге қатысты, болмаса келмеске кеткен кеңес одағына қатысты мейрамдарды мүлдем өзімнен аулақтадым, жан дүниемнен, жүрегімнен. Енді құттықтап жатқандарға жай ойланып қараймын, неге арылмайды екен ойын, жан дүниесін, өне бойын азат етпейді екен. Ұлттық мінезге қарай талпынбай ма? Болмаса не, сол 23 ақпанды атап өтіп тойлау, біреулер айтады, жоқ ол деген біздің ағаларымыздың, аталарымыздың қызмет еткені, Сенквей группенен келді, Ауғанстаннан тағатады. Мен ол отбасының қайғысы ғой. Түсіне берген адамға сол отбасының адамын айырылған қасірет қайғы ненің салдарынан, ненің себебінен болды? Солақай саясаттың салдарынан болды. Сондықтан оны қастерлеп көтерудің қандай қажеттілігі бар? Қайта еске алсын қазақылықпен, мұсылмандықпен. Ал жаңағыдай мейрамдарды жалаулатудың қажеті жоқ деген нәрсені айтып жүремін мен. Енді намыс мәселесіне кірдік қой. Тіл мәселесі, тіл жүрген жерде намыс бірге жүреді. Осы орайда айтар ойыңыз. Әлеуметтік желінің қазір қарыштап дамыған заманы ғой. Мейлі қай жаңа тетікті ашып қалсақ та, біз өзінің тілінде сөйлей алмай қор болып отырған адамдарды көргенде, бізден кейінгі бұғын қандай ой түйеді деген ой мені үнемі мазалайды. Мысалы, өзінің тілін ең бірінші орынға қоймаған жағдайда, егер лауазымды орынға отырып алып, 2 ауыз сөзді қоса алмайтын адамнан қандай отанын сүю деген мәселені күтеміз. Билікке келіп
мысалға отанға қызмет етем деп отырғаннан кейін міндетті түрде тілді жақсы білу керек. Тілді жетік білмесе ол жерде тіпті отырудың қандай қажеттілігі бар? Адамдармен қалай қарым-қатынас жасайды мысалға? Мысалға күнделікті өзіңнің жұмысыңда жаңағы сол салаға мұқтаж адамдарды қабылдауың керек, олармен дидарласуың керек. Мысалға барлық мәселе қазір тек қана тіл арқылы шешіледі ғой. Құрметті халайық деген екі сөзден кейін міндетті түрде ресми тілге көшіп кететін өзіміздің қандастарымызды біз қазір көп кездестіреміз. Тіпті мына көгілдір экранды қосып қалсаңыз, мінбелерге шығып тұрған депутат мырзалардың өзі екі ауыз сөзден кейін тіпті қойған жаңағы сол жердегі төрағаның, спикердің қойған сұрағының мағынасын түсінбей, сол жерде абдырап қалғанын көрген балалар қандай ой түйеді мысалы. Тіпті былай алып қарағанда қазір өзге ұлт өкілдерінің тарапынан біздің мемлекеттік тілге бетбұрыс көбірек па деген ой түйіп қалам кейде. Мысалға оны қарап отырсаңыздар, қазақтың шырайлы сөз тіркестерімен, мақал мәтелдерімен орайластырып, мінбелерден сұрақтарын қойып жатады. Мысалға соларды көріп отырып, мен өзімнің тілімді, ана тілімді білмесем де, жақсы орынға жайғаса аламын екен деген жастардың жаңағы пікірі қалыптаспай ма? Мені мазалайтын осы. Неге өзге ұлт өкілдерінен жаңағы мемлекеттік, біздің мемлекеттің тілін білуге деген құштарлық бар да, ал өзіміздің қандастарымыз тілімізді менсінбей отыр. Бұл менсінбеушілік, былайынша қарағанда. Ол намыстың жоқтығы. Жаңа сұрақты дәл қойып отырсыз. Егер намысы болса, ол жерде жаңағыдай абдырап қойған сұрақтың мән мағынасын түсінбей тұрар мыйды? Және Гүлнар апа, мынадай ой, қасаң ой әлі қатып қалған. Халық, қарапайым ел жұрт басшыға қарау керек. Мен қалаймын, солай болу керек дейді. Керісінше олар халықтың қызметкері, халықтың қызметшісі. Қызмет деген сөз қызмет ету ғой. Ол халықтың мысалға шаруасын жасайтын адам ғой. Оған сеніп тапсырды. Сондай жауапкершілік міндетті мойнына алған екен. Ол халықтың, елдің, мемлекеттің тілін білу міндетті, парызы. Ал керісінше бізде жаутаңдап соның қасқабағына қарау керек сияқты болып тұрады. Мен қалаймын, қалғандар солай болсын деп шаруа шешілмейді, іс алға баспайды. Қазақша сөйлемек түгіл, қазақша ойлай алмайды сөйлемегесін. Шаруа шешілмейді, мемлекеттің іс алға баспайды. Мысалға, халық пен биліктің арасындағы алтын көпір ғой. Мысалға, бір орынтаққа жайғасты екен. Сол орынтақта өзінің лайықты адамы ғана отыру керек деген мен өзімнің тұжырымым бар. Мысалға, елге, отанға қызмет етем деп келдің екен, өзіңнің төл тіліңді жетік білмесең, ол жерде отырудың аса қажеттілігі жоқ. Осы жөнінде бір Оразақын Асқардың тағы бір жаңағы тұжырымы менің жаңағы ойыма қазір түсіп отыр. Қазір жеткізе алсам жеткізіп көрейін. Көрінесің көзге шыққан сүйелдей, сұрақтарың шаншу болып тиердей. Құтылмайсың сонша тілді білсең де, ана тілдің өзегіне сүйенбей дейді. Дәл осындай кісілерге айтылған сияқты мен үшін. Ана тіл адамның өзегі ғой, өзегін жарып шықты деп қазақта айтады ғой. Өзінің анасының өзегін жарып шықты ғой. Енді өзінің ана тілінде шүлдірлеп тұрған адам, ондай елдің болашағын қолына ұстап, болашақты арғы қарай апарам, жастарға бір нәрсе айтам, ақыл кеңес берем деудің өзі ол бекершілік. Міне осы жерде біз намысты ең бірінші орынға қоюымыз керек. Намыс болған жерде, ұлтқа жанашырлық болған жерде, және рухты оятқан жерде барлығда бірте-бірте қалыпқа түседі деп ойлаймын. Және өмір өзі көрсетіп отыр, заман ағымы, мемлекеттік тіліміз, қазақ тілі қай қызметтің де ажар көркі болу керек, және міндеттелу керек екені. Әсіресе елге қызмет ететін жаңағыдай атқамінер, әкім қара дейміз, сондай басшылық, 10 адамға әмір бұйрығын айтатын адам болса да, мемлекеттік тіл оның ауасындай болу керек, ішетін суындай болу керек, жейтін тамағындай, асындай болу керек. Сонда оның жұмысы алға басып, абырой беделі артып, халықтың адамы болар еді. Билік пен халықтың арасындағы ажырау осы тілден туып жатыр. Егер тіл болса, тіл ұйыстырушы, мемлекет тіліміз бүкіл халықты ұйыстырушы деп айтамыз ғой. Оны президентіміз айтады, үлкен адамдар айтып жүр. Іс жүзінде солай болмай тұрғаны ғой.
бізді осы қынжылтады барлық жаңағы сала мамандарын, жалпы өзін осы елдің азаматымын деп санайтын, осы елдің төл перзентімін деп қызмет етуге бел буған адамдардың барлығын осы намыссыздық жаңағы ойлантады деп ойлаймын. Өйткені біз нағыз тіл арқылы ұлттар мен ұлыстарды біріктіретін ең басты тетігімізді тіл деп есептесек, онда біз өзіміздің тілге деген құрметімізді арттыруымыз керек, оның бәсін биіктетіп, абырой беделін арттыру үшін ең бірінші қызмет еттің екен, мемлекеттің тіліне қызмет етуің керек. Сонда ғана отаныңа қызмет ете аласың. Міне сіз жаңа Гүлнар апа дәстүрден бастап намысқа ойысып айттыңыз. Барлығы бір-бірін жоққа шығармайды, бір-біріне қажет қызмет жасайтын дүние тіл тұрғысында. Енді осы дәстүрімізді де есімізге салып, намысымызды қайрап көтеретін бір құрал қазақтың ауыз және халық әдебиеті, қазақ әдебиеті, көркем қазақ әдебиеті. Осының қаншалықты әсері бар? Бұл біздің ауыз әдебиеті тұнып тұрған тарих қой. Шежіре, біздің байлығымыз, мұндай байлық ешбір халықта жоқ. Ауыз әдебиетімен жаңағы берілген барлық мұра бізге күні бүгінге дейін жетіп отыр ғой. Енді оны біз келер ұрпаққа мұра етіп қалдыру үшін, оны ұрпақтар сабақтастығын жалғау үшін біз көркем әдебиеттен ешқашан ажырамауымыз керек. Біз қазір бір қарапайым бір тілмен сөйлейтін, тілдің бір жаңағы шұбарлануын қазір бастан кешіріп отырған сияқтымыз. Ол менің жеке пікірім. Бізді тыңдап отырған көрермендер оған қосыла ма, қосыламай ма білмеймін. Мен өзімнің пікірімді айтуға келдім екен, айтуға тиістімін. Өйткені мен осы саланың жаңағы ыстығына төзіп, суығына, барлығына бел шешіп, ұзақ жыл араласқан адам ретінде мені мазалайтын дәл осы мәселе. Мысалы, көркем әдебиет қазір оқылмайды. Ауыз әдебиетінің бүкіл байлығы қазір ысырылып, кейінге қалып бара жатыр. Оны біз күнделікті ауызекі сөйлеу мәдениетінен көріп отырмыз. Сөздің жұтаңдығынан көріп отырмыз. Ал бұл көркем әдебиетті қазіргі балаларға қалай болса да, біз қандай жолмен болса да, біздер насихаттап, үйретіп, оны ең басты біздің жаңағы байлығымызға айналдырудың тетігін көрсетуіміз керек. Оны көрсететін сіз бен біз. Мысалға, қазір уақыт жоқ дейді. Ең басты жерде уақыт жоқ дейді. Ол уақытты табуға болады. Өйткені өзіңде ынта болса, ықылас болса, барлығы да реттелетін мәселе. Ол уақыттың еншісінде уақыт жоқ деген ол тек сылтау ғана. Адам баласы жан дүниесіне мән беретін болса, ішкі руханиятына, ол уақыт ұзарады екен. Яғни ниет қойып, жан дүниесіне бір пайдалы нәрсеге көңіл бөлетін болса, уақыт ұзарып жетеді екен. Ал біз керексіз нәрселерге көңіл бөліп, ештеңеге үлгере алмайтын апас-қапас күй кешіп отырмыз. Осы жерде мен қазір ұзақ уақыт телефонмен шұқынатын, телефонды әурелейтін қазір заманда өмір сүріп жатырмыз ғой. Осы жерде айтар едім мен. Қазір көркем әдебиетті жаңағы электронды оқулықтар шығып жатыр ғой, сол сияқты жаңағы телефонға, смартфондарға жүктеп қойса. Еріксіз түрде оқиды ғой, тіпті бір күн ең болмағанда бір жаңағы сөйлем оқыса, ертеңіне екі сөйлем оқыса, көркем әдебиетке деген құлшынысты осылай туғызуға болатын сияқты. Және сонымен қатар қазір әлеуметтік желінің жаңағы керемет дамып тұрған уақыты. Осы әлеуметтік желіні қолданбайтын адам кем-де-кем шығар. Мысалға, жақында Facebook әлеуметтік желісінде әдеби эстафета деген жарияланды ғой, бір жарыс. 10 кітапты мұқабасын жариялап, оны келесі өзің сыйлайтын, осы кітаптың қадірін біледі-ау деген адамдарға жолдап отыру. Сол кезде мен де жолдаған болатым, Facebooktың жаңағы белсендісі болмасам да, қолданамыз ғой енді. Өмір болғасын, өмірдің ағымынан қалмау керек деген сияқты. Сонда бір кезде ата-анамның маған сыйлаған Мұқан Иманжановтың, Сәбит Мұқановтың, Шыңғыс Айтматовтың кітаптарын мен де жариялаған болатынмын. 10 кітапты. Ол өзімнің үйімдегі жеке кітапханамнан жарияладым. Ол үшін мен мына кітаптың мұқабасын түсіруім керек екен деп мен кітапханаға шауып жүретін адамдардың қатарынан емеспін. Сонда бір жаңағы елге сыйлы бір ағамыз маған сын айтқан. Осы қажет па, жоқ па деп. Ол енді жаңа әдеби эстафетаны ойлап шығарған мен емес.
оны маған бір кітапханашы Аягүл Нұфтулина деген өзім сыйлайтын бір кітапханашы жолдаған болатын. Мен енді сол жаңағы эстафетаны жалғайын деп өзім сыйлайтын 10 адамға мен де жарияладым. Бірақ мен сол ағамыздың пікірімен келіспеймін. Себебі сол кітаптың ең болмағанда біреулер тіпті оқымай да жариялап жатқан болар. Мен өзім оқыған кітаптарды жарияладым. Сол кітаптың жаңағы Facebook әлеуметтік желісінен қарап отырып, ең болмағанда авторымен таныс болады ғой, атымен, автормен таныс болып, кітапқа деген құмарлығы оянбай ма? Сондықтан бұл кішкене болса да әдеби эстафета арқылы осы әдебиетке деген бір бетбұрыстың бірден бір белгісі ғой деп ойлаймын. Енді екінші осы жерден тағы бір ой туады ғой. Екінші бір ұсыныс айтқым келіп отыр. Бізді тыңдап отырған білім саласының мамандары болса, филологтар болса, қазақ тіл пәнінің мұғалімдері болса, мен мынандай жаңағы тіл жанашыр ретінде, саланың маманы ретінде мынандай керемет ұсыныс айтқым келеді. Биыл мысалға өздерінің жаңағы мерейлі жастарын атап өтетін көптеген ақын жазушылардың биылы датыл жылдары. Мысалға, Қадырдың афоризмдері, Жұбанның жырлары, Абайдың қара сөздері, Ыбырай Алтынсаринның шығармалары деген сияқты неге біздер жаңағы шығармалар байқауын өткізбеске оқушылардың арасында, не болмаса студенттер арасында, не болмаса бір байқау жариялап, қазір неше түрлі жаңағы жоспарға сай өтіп жатқан лингвистикалық турнирлерге осы тақырыптарды арқау етсе, не болмаса онлайн байқаулар жарияласа. Бұрын бір кезде болды ғой, мысалға, тәуелсіздік тірегім деген бір жаңа байқау жарияланып, балалар шығармаларын жазып, сол қалалық білім беру бөлімі жариялады. Осы бір 10 жылдан асып кеткен болар. Сонда сол жаңағы шығармаларды жинақ қылып шығарған. Сол менің үйімде тұр. Әліге қарасам, кеше қарап отырсам, балалардың керемет кәдімгі әдебиетке құлшынысы, сол тақырыпты ашуға деген ұмтылыстарын көріп, мен осындай ой түйдім. Неге биыл мысалға өздерінің мерейлі жылдарын атап өткелі отырған осы мен атап кеткен қазақтың жайсаңдарының жырларын, қарапайым қара сөздерін, олардың айтып кеткен ойларын біз балаларға осылай неге жаңағы сіңірмейміз? Міне бізді тыңдап отырған жалпы жаңағы қазақ тілін өзінің тілім деп есептейтін білім саласының мамандарына мен осы ұсынысты айтқым келеді, ерекше атап өткім келеді. Мысалға қазір жаңағы біздерді тыңдап отырған қалалық тілдерді дамыту бөлімі, облыстық тілдерді дамыту басқармасы мысалға онлайн байқаулар өткізіп жатыр ғой. Сол онлайн байқаулардың өзегі ретінде осы жаңағы мен атап өткен біздің қазақтың классиктерінің шығармаларын неге жаңа арқау етіп, оны өскелең ұрпаққа өзіміздің ауыз әдебиетінің мұрасы ретінде, не болмаса көркем әдебиетті одан әрі алға жетелеудің құралы ретінде пайдаланбасқа. Рахмет. Ойға ой жамалат, жастар іліп алып кетер деген үмітіміз бар. Енді бағдарламамыздың тізгін тартар тұсында жалпы тілдің дамуының өзіндік бір көрсеткіштері, белгілері бар ма деген пікірге қалай қарайсыз? Тілдің дамуын арнайы зерттеп, оны топшылап, болашағының жаңағы қандай болатынын зерделеп отырған халықаралық ұйымдар мысалға оны қалай анықтайды? Сол тілде сөйлейтін адамдар қанша? Ол қолданыста жаңа қандай деңгейде? Сол тілдегі сөздік қор қанша, лексикалық қор қанша, сол тілде шығып жатқан әдебиеттер қанша, сол тілде жарыққа шыққан оқулықтардың саны артып отыр ма, кеміп отыр ма? Не болмаса сол тілде жарық көрген кинофильмдер мен тіпті мультфильмдердің өзін санап зерделеп отырады екен. Сонда осы көрсеткіштер арқылы тілдің болашағы айқындалады. Сондықтан тілдің де даму көрсеткіштері, даму динамикасы арнайы зерттеліп отыратынын біздер ешқашан ұмытпауымыз керек. Өйткені тіл біздің болашағымыз. Біз тілсіз ешкім демеспіз. Мысалға, тәуелсіздік алмастан бұрын біздің тіліміз қандай деңгейде? Жаңағы Ресейдің тоталитарлық саясатының кесірінен тіпті өшіп кетуге алған тіліміз қазір тәуелсіздік алғаннан кейін 70-ші орынға шыққан жоқ па? Енді осы 70-ші орыннан неге біз алға жетелеп апармасқа? Оны апаратын біз өзіміз.
біз сырттан келіп бізге ешкім тілдің мәселесін шешіп бермейді. Оны шешетін осы тілді тұтынатын адамдар, өзі жүрегі елім деп соғатын және күнделікті өмірінде, қызметінде тілді жетік меңгеріп, оны күнделікті қызметте кәдімгі жоғары деңгейде пайдаланып отыратын адамдар ғана біздің тілдің қолданысын одан әрі кеңейтеді. Сонда біз тіліміздің бәсін одан әрі биіктетеміз. Көп рахмет. Бүгінгі бағдарламамызда ой түткі есебінде намысты қамшылау бағытында жақсы ойлар сөз болып төгілді. Көп рахмет. Қадірлі көрермен, шынында да әр отбасының азаматы мемлекеттік тілімізді дүзде, үйде қолдансақ, оның сырттан бақылаушылары бар екенін білдік. Бақылаушы болсын, болмасын, біздің парызымыз осы тілді қолданып, оның аясын кеңейту. Олай болса, біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Көріскенше күн нұрлы, ойымыз азат, рухымыз асқақ болғай.